Altay арнасында жаңа Қазақстан хабары, армысыздар студияда Мирас Құмарғалиев. Қымбатты көрермендерімізді, бүгін біздің бағдарлама жалпы мерекелік эфирдегі болды. Өйткені бүгін дәл осы 23 маусым күні Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің жалпы қорғау қызметкерлерінің кәсіби мерекесі және бүгінгі біздің тақырып та осы жайында болмақ. Қазақстан полициясына 30 жыл осы қызмет етіп жүрген білікті маман бүгінгі біздің қонағымыз Өскемен қаласының патрульдік полиция батальонының рота командирі Бейбіт Мұзаханов ағамыз біздің студиямызда. Бейбіт мырза, қош келдіңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс істейміз. Егер студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, бәлкім жылы лебіздеріңіз, құттықтау тілектеріңіз болса, 52-24-49 нөміріне хабарласыңыздар, немесе 837-235-1034 нөмірі бойынша WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Енді Бейбіт мырза, мына жалпы полиция қызметі жаңа айтып отыр, өзінің ішінде бірнеше сала жасақтарға бөлінеді, иә? Ең алдымен басын ашып сіздердің негізгі қызмет құзыреттеріңізбен таныса отырсақ. Енді жалпы құқық қорғау қызметінің жұмыстары басты маңызды бір нелері болып саналатын ол азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау, азаматтардың қоғамдық тәртіпті қадағалау, қорғау, қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қылмыстың алдын алу жұмыстары болған жағдайда ізін суытпай ашу, жеке тұлғаға қарсы, жеке меншікке қарсы қылмыстарын алдын алу жұмыстарын жүргізу негізі басты мақсат болып табылады ішкі істер органдары. Жалпы айтқанда енді мына халықтың қалайша құқықтық жағынан қорғау сіздердің негізгі міндеттеріңіз, ол қай жағынан болсын, қай бағытта болсын, жаңағы айтамыз ғой, мына тәртіпті сақтау, иә, оның барлығы тікелей сіздерге байланысты, қоғамдағы тыныштық, жаңағы елдің тыныш ұйқысын күзететінде дәл өздеріңіз, сол себептен де бүгін бұл өздеріңізге үлкен бір жауапкершілік артылып отыр. Және бүгін деген кәсіби мереке қарсаңы болғандықтан сіздерге алғыс айтып жатып хабарласатын жандар да әлі де болатын шығар. Сол себептен қымбатты көрермендер, экранда көрсетілген нөмірлерге міндетті түрде хабарласып қоңырау шалсаңыздар болады. Енді қаладағы қоғамдық қауіпсіздік деңгейі жалпы көптеген жағдайларда осы азаматтардың, иә, өз құқықтары, міндеттері мен жауапкершілік шаралары туралы қаншалықты хабардар болуына байланысты. Осы ретте қандай шаралар атқарылуда? Жалпы халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру үшін де осы полиция қандай шараларды жүргізіп жатыр, жүргізеді алдағы уақытта? Енді негізі қызмет атқару барысында жеке құрам азаматтармен қарым-қатынас кезінде сондай көмектер көрсетуде. Негізгі бастапқы осы ішкі істер органдар қызметкерлерінің бастапқы нелері болып табылады мәселесі. Сондықтан жұмыс барысында және де мына жұмыс ұжымдарымен, жеке кәсіпорындармен жұмыстар жүргізуді насихаттау, осындай сауаттық заңдылық көмек көрсету жұмыстары ол негізінде кешенді түрде жүргізіліп жатыр. Және де мына білім беру орындарына жасөспірім кәмелеттік жасқа толмаған балаларға осындай жұмыстары әрқашан кешенді түрде жүргізіліп жатады. Яғни халықтың құқықтық сауаттылығын арттыру үшін барлық жұмыстар жүргізіліп тұрады, жүйелі түрде. Өйткені мысалы біз айтамыз ғой, енді көп жағдайда жаңағы осы құқықтың қорғалу, заңның қорғалуын қадағалануын әрине полицияға жүктеп қойғанбыз, бізде халықта осындай бір не бар, бірақ та азаматтар өздері де бір жауапкершілік сезіну керек секілді. Кез келген жағдайда, мысалы кез келген сәтте қандай бір оқиға орын алмасын, олардың өздерінің мойнында да бір нәрсеге деген жауапкершілік болу қажет секілді. Әрине енді бұл айтады ғой, заңды білмеген жауапкершіліктен босатпайды деп. Сондықтан ол азаматтардың да өздерінің бастапқы бір бірінші несі болып табылады, өздері сауаттарын заңды түрде оқу. Және мына бізде интернет желілерінде, басқа да сайттарда осы ішкі істер органдарының, оларда да осындай ақпараттар тауып білуге болады. Осы ішкі істер органдарының қызметіне байланысты, өздерінің азаматтардың құқықтарына сондай жұмыстар кешенді түрде жүргізіліп жатады. Ол міндеттен бірі болып табылады, көмек көрсету азаматтарға, қоғамға. Сондықтан ондай жұмыстар жүргізіледі. Одан кейін халықтың қорғалмаған топтары деп айтамыз ғой, қарт адамдар болсын, тұрмыс төмен отбасылар, өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтарға құқық қолдау мәселесі қалай жүзеге асуда?
Қазіргі уақытта ондай жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Полиция қызметкерлерімен әрдайым кешенді түрде жаңа айтып өткендей көмек көрсетіп жатады. Көп балалы ата-аналарға, мұқтаж адамдарға, Ұлы Отан соғысының ардагерлері болсын, сондай жаңағы осы топ адамдарына ондай жұмыстарды нақты түрде, кешенді түрде өткізіліп жатады. Көмек әрдайым полиция қызметкерлері көрсетуде. Яғни әрдайым қолдау көрсетуге дайынсыздар. Мен біз білеміз, енді өздеріңізде көптеген рейдтік шаралар да жүзеге асады. Осылардың барысында да тоқталып өтсек, қандай шаралар қалай, қай кезеңде өтеді, қандай рейдтар жүргізіледі деген секілді. Ондай жедел шаралар мақсаты негіз бастапқы осы соған байланысты қылмыстардың, құқық бұзушылықтардың алдын алу жұмыстары болып табылады, профилактикалық жұмыстар болып. Мал ұрлығы, қауіпсіз жол шаралары, тағы да басқа көптеген шаралар жүргізілуде әрдайым. Оның енді бастапқы мақсаты жаңа айтып өткендей профилактикалық жұмыстар, қылмыстардың алдын алу, құқық бұзушылықтың алдын алу, жаңағы жол бермеу жұмыстары жүргізіліп жатады. Мысалы, бізде қазір мал ұрлығы көбейгендіктен мал ұрлау жедел шаралар өткізіледі. Енді өзімнің жұмысым айта кеткенде, мына патрульдік полиция батальон қызмет барысында ол мына қала облыс орталығына кірген жүк машиндерін және басқа да машинаны ауыл аймақтан келе жатқан машиндерін нақтылап тексеру, ұрланған жаңағы мал кіргізбеуі, мына сату орындарына жеткізбеу, сондай шаралар жиі-жиі жүргізіліп тұрады. Және мен тоқтап өтсек, қауіпсіз жол дедік. Оны бізде облыс орталығында жалпы Қазақстан облыс орталығында Өскемен қаласында жол оқиғалары көп болғандықтан, жол оқиғаларында көп адамдар адам шығыны болатын кездері. Шығыны шығып жатқаннан кейін мерт болып жатады, басқадай да бір денсаулығына зиян келтіріп жатқандықтан сондай алдын алу шаралар жүргізіліп тұрады. Оның бәрі соларды болдырмау бір профилактикалық жұмыс ретінде осының деңгейін азайту жұмыстары жүргізіліп жатады. Яғни бірінші кезекте сіздердің жасап жатқан жұмыстарыңыз, рейдтік шаралардың барлығы бұл алдын алу мақсатында, кез келген дүниені. Негізгі жұмысымыз соған бағытталған. Алдын алу, профилактикалық жұмыстар, құқық бұзушылық болсын, қылмыстар болсын, соны алдын алу шаралар. Шынымен де жаңа қазақта бір тамаша сөз бар ғой, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейді. Жаңа кез келген нәрсенің алдын ала білсеңіз, ол қауіпті сейілтуге көмектеседі. Мысалы, жол көлік оқиғасы болсын, жаңа қыз айтқандай өзекті қазір мәселеге айналып отырған, мысалы мал ұрлығы көп жағдайда кездестіріп жатамыз. Оның барлығын алдын алу үшін жаңағындай тексеру, профилактикалық жұмыстарды жүргізу қажет. Және де өзіңіз айтқандай мына халықты ақпараттандыру мәселесі, жаңағы қауіпсіз жол акциясы дегенде, ол енді бірінші кезекте жаңағы барлығына жаңа айыппұл салу немесе жаңа да автотұраққа жаңа штраф стоянка деп айтамыз, соған қою емес, бірінші кезекте ол халықтың қауіпсіздігі үшін жасалып отырған дүние, иә. Әрине, иә, бастапқы мақсатымыз сол болып табылады ғой. Өйткені мына шаралар жүргізгенде бізде мысалы жүргізу құқығынан айырылған жүргізушілер болады. Оған қарамастан көлікке отырып жүргізіп, ол сол жаңағы жол оқиғасына әкелуі мүмкін. Сондықтан сондай алдын алу жұмыстары, жол бермеу жұмыстары осы. Көлік оқиғасы болсын, басқа да қылмыс болсын жаңағы. Енді мына мал ұрлығына тоқтатыла кетсек, ол жаңағы мал шаруашылықтарымен жеке сол неде учаскесінде болған учаскелік полицейлер, жедел уәкілдері бөлік-бөлік әрқайсы бөлімдердің өзінің нақты мақсат бағдарланған жұмыстары бар, солар шараларын өткізіп жатады. Ал енді осы орайда рейдтік шаралар барысында азаматтардың түсінбеушілік танытып бір қарсылық білдіріп жататын сәттері бола ма, әлде барлығы жаңағы өзіңіз айтқандай дұрыс түсініп жасалған жаңағы қауіпсіздіктің алдын алудың нақты шараларын түсінетін бар ма деген? Енді ана бес саусақ бірдей емес дегеннен кейін жеке тұлғалар біреулер түсінушілікпен дұрыстап қарап жатса, біреулер тағы да бір критикаға салып жатады,
Бизге мен сендер ашин мени гана көрүптүрсүңдөр. Мен осындай жагдайда деген ондайлар да болот. Критикага салынып жатабыз. Энди жумушсуз болгондон кийин осы кызметти таңдагандан кийин баарына ыстык суугуна төзүп, шыдамдык менен ондай жумуштар жүргүзүп жатабыз. Эң басы эн жаңа өзүңүз айтканда жумушуңуз жүйөлүү түрдө жана халыктын коопсуздугун жасалып отургандан анын маңыздылыгы өтө жогору жаксы. Энди тагы бир коом үчүн турмуштук зорлук-зомбулук деген маселе бар, гендерлик теңдик маселеси өтө өзөктү такырып кой, халык арасында кеңейген көп жерде азыр әлеуметтік желдерде шуулап жатыр мысалы. Жалпы бул ретте силердин тараптарыңыздан чыгып аткан жобалар бар ма? Жалпы бул багытта эмне иштеп жатырсыздар? Жумуштар жүргүзүлдү ме? Немесе өзүңүздүн оюңузду берсек осы маселе жайында. Энди буган нактылык бул зорлук-зомбулук дейт мына жанияда болатын жанжалдар ондай азыркы таңда көп кездеседи коомдо. Onun men de ya arnaya toktalıp ötödün uçaskılık inspektörleri esepke alu jumıştarını jürgüzödü jäne arnaya bölüm bar äyel kukuktarın korgoo mamandar solar bölük jumıştarın nasihattap tüsündürüü zorluk zombulukka jol bermeu arnaya jumıştarın jürgüzüp jatat ol da bir bastı азыр энди проблемаларыбыз деп айтабыз, сондуктан сондай болуп табылат. Оган да жеке бөлүнүп, ар дайым жумуш жүргүзүлүүдө. Аны бул жерде де жаңа айткандай коргоо, э, мисалы энди отбасында карайын, кекилчиң болгондон кийин оган энди аса бир эч ким баса көктөп көрө алмайсыздар, э, бул жерге арнайы мисалы коргоо кызматкерлерин чакыртуу болсо, жаңа ары түшөтүн болсо гана болатын дүйнө процесс кой жүзөгө ашатын. Ал энди караңдан карап силер тагы да барып оган араласа алмайсыздар, бул маселени айта кеткен жөн чыгар. Арине, арине, бул жанья болгондуктан сыртка чыкпаганча биз да кириспейбиз. Сондуктан мына 102 арнасын аркылы не болмосо тикелей участкалык полиция инспекторлоруна болсо жанагы жанья мүшөсү жубайы бола ма, жолдосу бола ма, осындай жанжал чыккан, зомбулук көрсөткөн жагдайларда кабарласып, тек гана сол кезде негизги участкалык инспекторлору жанагы айтып өткөн арнайы бөлүм, сол әйел кукугун коргоо бөлүмүнүн мамандары солар сол жумуш менен айналышады. Энди анын да басты максаты барып жанжал чыгардым деп ойпо-тойпо чыгарат эмес, энди барып жанагы проблема маселенин несин түшүнүүгө тырышат участкалык инспекторлор. Оларды жанагы бирин бирине татууластыруу максаты сондай жумуштар жүргүзүлүп жатат. Бул энди сол жанагы участкалык инспекторлордун тикелей айналысатын жумуштарынын бири болсо. Өз кызметинде. Жалпы карап отурсаң, эми мына биздин түшүнүгүбүздө полиция кызматкери болгон эмне түрдө жаңагы камоо, бир жерге жабуу осундай бир дүйнө калыптасган, бирок да силердин моюндарыңызда үлкөн бир ооруп барын сезинебиз. Мисалы жаңагы айткандай татууластыруу, битимгерчилик жасоо, баардык нерсенин алдын алуу деген дүйнө, ягъни баардыгы бирден жоопко тартылбайт, зерттелет, каралат. Мисалы жаңа айттым, мисалы отбасында кекилчиң туундаган жагдайда чакыртып алсаңыздар барасыздар. Маселенин мен жайын анықтап, ак карасын билип деген сыяктуу неден чыкты, кайдан чыкты, жана болгон жагдайда мүмкүндүк болуп жатса, татууластырып битимгерчиликке чакыруу, ал энди болмаган жагдайда жаңа айткандай арнайы бир жазага тартуу маселеси каралуу керек. Арине, энди бул ушул жанагы чакыруулар түшкөндөн кийин ушул жанагы ак карасын анықтап, мен жайды түшүнүп, сондай жумуштары накты түрдө жүргүзүлүүдө. Жүргүзүп жатат. Энди бастапкы міндетіміз сол болғандықтан оны жаңағы сіз айтқандай оны барып жанжал шығарды екен деп ажыратып додасын шығарып қамауға алу мақсат емес. Бірақ қай азамат болсын көмек шақырған сұрағандықтан осы полиция қызметкерлерінің бастапқы міндеті көмек көрсету қандай болса да. Ол жаңағы айтып өткен жанялық жағдайда шыққан жанжалдың үшін көмегі ме әлде сырттан басқа бір тұлғалардан келген не болса қауіп төнген жағдайда ол бастапқы міндетіміз
ішкі істер органдарын жалпы. Яғни бір-бірден негізгі сіздерге жүктелген міндеттен ажырап кете алмайсыздар, тек қана сол заңның аясында жаңа міндеттелген жауапкершіліктің арасында ғана аясында ғана жаңа жұмыс істеу сіздердің құқықтарыңызда. Әрине, ол енді біздің мына өзіміздің ішкі бұйрықтарымыз бар, жалпы басты мына ата заңымыз конституция соған тіреліп отырып, жаңа әкімшілік кодексінің, қылмыстық кодексінің әрине, нормативтік актілер бар, содан асып түспейміз, заң жүзінде осыны шараларды атқарылады. Жақсы, рахмет. Енді жалпы Бейбіт мырза, өздеріңіздің жұмыстарыңыз қауіп-қатерге толды жұмыс деп айтуға болады ғой, өйткені күні-түні жаңағы қыс демей, жаз демей, далада жүресіздер, түсте жүресіздер, әртүрлі жағдайлар кездеседі ғой, өйткені енді қоғам болғаннан кейін әртүрлі адамдар бар деген секілді. Және бір қуантарымыз, баспасөз беттерінде осын тағы басқа жаңағы бақ құралдарында көптеген осы полицейлердің ерлік істері туралы да көп нәрселер естіп жатамыз, иә. Шынымен де пост тапсам жатыр, жаңалық болып шығып жатады деген секілді. Енді өздеріңіз де осы міне рота командирісіз, әртүрлі қызықты бір сәттер жұмыста барысында осындай бір ерлігімен танылып жатқан, көзге түсіп жатқан сарбаздарыңыз бар шығар. Осылардың бір маңыздылары туралы айтып берсеңіз. Әрине, мына патрульдік полиция батальонының қызметкерлері негізгі жаңағы бастапқы жұмысы ол мына біз қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету, азаматтардың конституциялық құқығын қорғау, жаңағы көше бойында қоғамдық орындарда қылмыстың құқық бұзушылықтың алдын алу жұмыстары негізгі бастапқы міндетіміз. Сондықтан тәулік бойы ауысым бойынша тәулік бойы қызмет барысында әр мысалы келгенде патрульдік учаскелікке тіркелген, сондықтан оның не үшін істелгені, сол жаңағы азаматтар көмек сұрағанда 102 арнасына, 112 арнасына, жалпы көшеде көрген кезде неғұрлым тез келіп көмек көрсету, әрдайым соған дайын болу біздің бастапқы міндетіміз. Тағы айта өтсек, жұмыс енді сол жаңағы айтып өткенде қандай шақыру болса да, ол қылмыс бола ма, жаңағы жанұялық жағдай жанжал бола ма, басқа да бір көмектер болғандықтан біздің патрульдік полиция батальонымыз қызметкерлері әрдайым бірінші болып табылады орында. Содан жаңағы ақ қарасын анықтағаннан кейін ол жерге орнынан жаңағы қандай көмек қажетіне байланысты учаскелік инспекторлар, полиция инспекторлары шақырылады, не болмаса жедел тергеу жедел топтары келеді, егер қылмыс жасалған жағдайда. Біздікі сол қылмыстың алдын алу профилактикалық жұмыстар, қылмысты көше орында, қоғамдық орында болған жағдайда ізін суытпай ашу. Сондықтан көптеген қызықты да қауіпті да шақырулары болып тұрады. Енді мына осы жыл басынан айта өтсек, жыл басынан адамның өміріне араша түсу үш фактісі тіркелген. Ол мына Ертіс өзенінің өткелінің көпірінен секірмек болғанды алып қалған, секіріп кеткен жағдайда болған, енді судан алып шыққан, оны осы полиция патрульдік батальон қызметкерлері. Онда енді айта берсек көп, жалпы ерлікті жасағандар, және батырлық жасап көрсеткен қызметкерлер ол өзінің азаматтық борышы және қызметтік міндетін адал атқарып жүрген балалар. Оларда қатары көп ондай. Иә, ондай фактілер көп. Және де жаңағы интернет жүйесінде дейді, мына Инстаграм арқылы көптеген алғыс айтуларда көмек көрсеткен жағдайда болып табылып тұрады. Тек қана енді мына қазіргі таңда біреулер жаңағы бес саусақ бір демесін, біреулер критикаға салып сынап жатады, біреулер нағыз көмегі тигендер алғысын айтып жатады. Ондайлар болып тұрады қызмет барысында. Біз еске ала берсек, көп өрттен алып шыққан жағдайлар болған, құтқарған балаларды, мүгедек адамды үйінен шыға алмай үй өртенгенде алып шыққан жағдайлар, ондай атап өтсек жалпы негізі көп. Ол жаңағы
естілгені де бар, естілмей қалғаны да бар, жаңа білмей қалғандар. Енді оның бәрін әгі неге шығып айта беретін емес. Қызметіміз болған, негізгі міндетіміз азаматтық та және қызметтік борышымыз. Шынымен де енді бұл дүниеде көңіл қуантады, өйткені енді біз жаңа айтып отырмыз ғой. Қарапайым халық полицейлерге сенеді, өйткені олар заңды қорғайды, халықты қорғайды. Ең негізгі күні-түні жаңағы жарға құлақтар жастыққа тимей осында бір күз өтеді деп осы орайда ондай жандардың ерлігі керісінше одан сайын халықтың сенімін арттыратын секілді. Мәселен, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, кейбір арасында бар жандар полицейлердің жұмысынан не кінәрат іздеді, мысалы анау бала іздедім, мынандай жұмыстар болды, қателіктерін айтып жатады, кейбіреулер мысалы видеоға түсіріп әлеумжелеге де салып жатады, тағы бір жағдайлар енді көп жасырын емес. Бұндай жағдайлар жаңағы айтып отырмын, мысалы олардың көзсіз ерлік әрине ол бірінші міндеті, жаңағы өзіңіз айтпақшы, бірақ дегенмен де мысалы кез келген адамның оған жүрегі дауалай бермейді. Жаңағы мысалы біреуді құтқарып алу, суға батып бара жатып мысалы өртке жанып тұрған үйге кіріп кірудің өзі де бір үлкен бір жаңағы жүректі түкті қажет етеді ғой. Яғни осы орайда халықтың сенім артатын секілді полиция қызметкерлеріне деген не ол осындай азаматтар екен ғой, жаңағы әрдайым керісінше бізге көмектесетін, қолдайтын жандар деп айтуға тұрарлық дүниелер секілді. Иә, әрине енді сол жаңағы айтып өткендей ол бастапқы міндетіміз азаматтық борышымыз, қызметтік міндетіміз, борышымыз. Сондықтан иә, мына полиция қызметі негізгі жаңағы айтып өткендей ол адамды, тұлғаларды қорғау, құқықтарын қорғау, жалпы мына денсаулықтарына, өмірлеріне қауіп төнген жағдайды құтқару, иә ол күнделікті жұмысымыз, қызметіміз. Жақсы, рахмет. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, жалпы полиция қызметкерлері үшін бірінші кезекте физикалық дене дайындығы өте маңызды шығар, иә? Кез келген сәтте жаңа барлығына дайын болатындай. Енді осы орайда бағытта қандай бір шаралар, жұмыста жүргізілсе, дайындық жұмыстары жүргізілуі мүмкін бұл азаматтарға жаңа жұмыста? Иә, әрине бізде физикалық жаңағы дене шынықтыру сабақтары және мына сауатты ашу үшін нелері болады, даярлықтар, огневой подготовка дейді, мына қару даярлығы, оның бәрі өзіміздің ішкі бұйрықтармен тіркелген, міндеттелген. Сондықтан өзіміздің жаңағы график дейміз ғой, сонымен кестеге сәйкес кешенді түрде өтіп тұрады. Жаттығулар міндетті түрде керек, және де оны әр үш жыл сайын аттестациялық соның жаңағы деңгейін тексеру мақсатында аттестациялық комиссиялар болып тұрады әр үш жыл сайын. Сондай жұмыстар жүргізіліп тұрады ол. Иә, негізгі өзінің бір мына полиция қызметкерлеріне деген жаңағы талаптар бар, соған сәйкес, соған болуына тиіспіз. Сондықтан дайындықтар әрдайым дайындықтар жүргізілуде. Ол енді қандай да бір спорттық шаралар, мысалы басқа да жаңағы дене дайындығынан бөлек, мысалы футбол, волейбол, тағы басқа бір дүниелерден де сайыстар ұйымдастырып тұратынын естіп жатамыз. Әрине, иә, ол әр мысалы бір мерекелерге орай бір сондай шаралар, кадр және бөлім тәрбиесі дейді полиция басқармасының, өз Өскемен қаласына айта кететін болсақ, сондай шаралар нақты түрде өткізілуде. Ішінде енді мына полиция басқармасы болғанда ішінде бөлім болып бөлінеміз. Жаңағы солардың ішінен футболдан жарыстар ұйымдастырып тұрады, волейбол, қол күресу, күрес, самбо деген, ол мына күрес, қоян қолтық ұрыс, иә, ұрыс, сондай жарыстар қалалық, мысалы нелер өтеді, отбор дейміз, одан облыс деңгейінде соның жеңімпаздары әрі қарай республикалық ішкі істер органдар қызметкерлерінің арасында және де басқа, оны айтып өтетін болсақ, оның ішінде әлемге танылған жеңімпаздар көп спортшылар арамызда, және де өнер жағы ән шырқайды, күй тартатындар, ондай да дарынды балаларымыз бар, қызметкерлер.
Енді ол мына қоғамдық жұмыстар ғой, оғанда қатысып тұрады. Е, белсенді қатысып тұрады шамасы келсе ме балалар. Қызметкерлеріміз. Яғни бұл жерде жан-жақты бола білу керек секілді полиция қызметкерлері жаңа тек қана енді әрине негізгі жұмыс қорғау болған күннің өзінде де жаңа айтқандай өзіңіз айтып спорттық шаралар, сайыстар, олардың дене дайындығы, жаңағы қаруды дұрыс қолдана білу, оны дұрыс ата білу, тағы басқа дүниелерге әрдайым жаңа бір орында тұрақтап қалмай, мысалы күнделікті ай сайын, жыл сайын бір жайындық жаттығу жұмыстары ол өте маңызды. Иә, әрине жаттығулар жаңа айтып өткендей болып тұрады. Соны жаңағы жарыстар дедік, жаңағы содан байқаулар өтіп тұрады осы. Е, оны ана қызметкерлер және мына жанұялармен, жаңағы мен және менің отбасым атты сондай бір байқаулар, балаларын да белсенді қатыстырамыз. Сурет салудан бір сол әр балалар күніне арнайы сондай іс-шаралар өтуде. Жақсы, рахмет. Енді қазіргі уақытта мына біздің облыс орталығында қаламызда қандай да бір алдын алу шаралар өткізіліп жатыр ма, тағы бір дүниелер болып жатыр ма, өзіңіз сіздерге айтып отырсыз, жаңа айт әрдайым осындай рейдтер жүргізіліп отырады. Енді мына дәп бүгінгі таңда өту жоқ, өткен жұмада өтті борышкер атты жедел шаралары, одан кейін және қауіпсіз жол, қауіпсіз жол сол мына жол оқиғалары көп болғандықтан негізі жиі түрде өткізілуде. Сол жаңағы бәрі бастапқы мақсаты жол оқиғаларын алдын алу, адамға жаңағы мерт болмаудың жолын алулар жұмыстар ретінде мақсатталған. Жаңа өзіңіз айтқан борышкер жедел алдын алу шарасы, бұның негізгі мақсаты қалай, не істейсіздер, немен айналысасыздар бұл жерде? Борышкер деген ол мына қазір бізде облыс орталығында көп бізге көмек көрсететін сергек камералар орнатылған, бейне камералары бақылау. Соған түскен тұлғалар, көлік жүргізушілері, борышкер негізі мақсаты сол айыппұл төлемей, айыппұл төлемеуден енді жалтарып жүрген азаматтар. Енді олағы былайша айтқанда істеген нәрсеңді мойынмен көтеру дейді, соған нетілген, мақсаттылған. Яғни бұл жаңағы осы қала көлемінде жүргізілетін шара ма, әлде облыс көлемінің деңгейінде бола ма? Облыс деңгейінде өтеді. Полиция басқармасы қала ішінде бұйрық ретінде нетіп келісіліп орнына департамент басшыларымен. Республикалық іс-шаралар олар мына Қазақстан бойынша өтуде. Осы орайда біздің көрермендеріміз сауал жолдаған екен, соған бір назар аударсақ. Ассалаумағалейкум. Полиция қызметкерлерінен сұрайын деп едім, 11-ші сыныпты аяқтаймын бұйыртса, әскери салада жұмыс істегім келеді, қала полиция қатарына қалай қосылуға болады? Жалпы міндетті түрде ішкі істер академиясын бітіру керек пе дейді, жұмысқа тұру мәселесі. Жұмысқа тұру үшін міндетті түрде полиция академиясын бітіру қажет емес. Басқа да мына өзіміздің қаламызда университеттер, жоғары білім беру орындарын, қазіргі талаптар енді денсаулығы жарамды, жоғары не арнайы орта білім, бой бір талаптар бар, 1,70 м төмен болмауы, басқа ешқандай кедергі жоқ. Заң факультетін бітіру және де иә сол әскери билеттің болуы болмауы. Енді қазір қателеспесем, қазіргі таңда жоғарғы білім бітірген адамдарға әскери билеті керек емес. Әскери билет денсаулық жарамдылығы болса жұмысқа кіруге болады. Иә, ол туралы да бізде кадр бөліміне хабарласса нақты ақпарат беріледі. Сонда қандай керек құжаттарын, өзінің бір нормативті жолдары бар, тестілеу тапсыру сондайдық. Ол үшін сіздерге келу керек, жаңағы айтқандай. Әрине, иә, мына Қабанбай Батыр 152 полиция басқармасында кадр бөлімі, сонда нақты түсініп
береді. Рахмет көремін сіздің сауалыңызға да тұшымды жауап алдық деген ойдамыз. Егер де тағы бір басқа да толығырақ, анығырақ білемін десеңіздер, жаңағы айтқан мекенжай бойынша барып өздеріңізге қажетті кеңесті алуға болады. Енді шынымен жаңа біз айтып отырмыз ғой, мына осы сұрақ туындап отыр. Полиция қызметкері болғысы келетін жастардың қатары көп пе? Мысалы сіздерге енді күнделікті кеп жатқан, ағылып жатқан жас мамандардың полиция болсам деген, немесе енді кеп жатқан мамандардың сұраныс бар ма жалпы? Енді ағылып төгіліп жатыр деп айта алмаспын, бірақ келіп жатады жастар, иә, полиция қызметкері болам деген ниетпен. Мына жоғары оқу жаңағы ішкі істер академияларына да жолдамалар алып, мына 11-ші сынып оқушылары келіп жатады, иә, ол әр облыстан өздерінің бір нелері бар, ережелері жіберіліп жатады. Жалпы қазір енді полицияға деген кішкене талабы барлар совсем көп болсын, бар, келіп жатыр, жастар көп келіп жатыр. Енді нақты айтатын болса, көбі ауылдан шыққан балалар, өзіміз секілді қарадамалық балалар. Полиция болсам, осы елімізге қызмет етсек деген ниетпен ниет білдірушілер бар. Оларды жаңағы тек қана медициналық сараптама, денің саулығы туралы өзінің бір ережелері бар, құжаттар жиналатын, содан үш айлық, екі айлық дайындықтарымыз бар ішкі істер несінде, оқу орындарында. Содан қызметке тұрып, қызметін істеп жатқан жандар қатары. Қазір полиция қызметкерлеріне де кішкене жағдайлары, әлеуметтік жағдайлары түзеліп жатыр. Сондықтан жалақы әйтеуір көтеріп, кішкене бұрынғыдай емес. Яғни қолдау, әлеуметтік жағдайын жақсарту жағынан да бар, иә, мысалы мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп, қазіргі таңда көрсетіліп жатыр. Жақсы, рахмет. Тағы бір көрерменнің сауал жолдаған екен, сәлеметсіз бе? Мен Өскемен іргесінде тұрамын. 2 жыл бұрын 2 басмалым жоғалды, полицияға айтып арыз жаздық, бірақ ешқандай нәтиже жоқ, сол күйі қалды дейді. Осындай әрекетсіздік кезінде кімге қалай шағымдануға болады дейді. Осындай бір жағдай болған екен, жаңа бір көрерменімізде. Енді оны жаңағы тұрғылықты жері бойынша учаскелік инспектор, не болмаса полиция басқармасына арызданып, не болмаса іс жүргізген жаңағы тергеуші болар ма екен, солар нақты жауап береді. Онда қандай ол табылмағаннан не тоқтатылып қалмайды, бір іздеу шаралары жүргізіліп жатады. Енді өзіңіз де түсінесіз, мал 2 жыл бұрын ұрланған мал бар ма жоқ па? Бар ма жоқ па қазір, иә. Негізі ол жағынан да енді жұмыстар атқарылып жатыр ғой, есепке алу, малды паспорттау, GPS орнату, иә, ол енді негізі бастапқы енді мына жеке тұлғалардың өзінің де несі ғой, өз мүлігіне өз ие болу енді. Иә, сондықтан ондай жұмыстар жүргізілуде. Мына сұрағыңызға нақты жауап берсем, сол іс жүргізген жұмыс тұрғылықты жерге басшылығына. Иә, шынымен де дұрыс айтасыз. Сен жаңағы жауапкершілікті, жаңағы біз тағы айтып отырмыз, жаңа хабардың басында айттық, жауапкершілікті тек қана полиция қызметкерлеріне жүктеп қоюды үйреніп алған секілдіміз. Осы орайда әрбір адам өзінің жеке мүлкіне, жеке бас қауіпсіздігіне бірінші кезекте өзі жауапты екенін ұмытпау керек. Мысалы мал ұрлығына келетін болсақ, малды арнайы жерге жайылдырғанша, арнайы бақ ашып, арнайы адам қарау керек деген секілді. Енді жаңа өзіңіз айтқандай, мына заман дамып жатыр, жаңағы ғаламтордың, интернеттің дамығандығы бар, жаңағы GPS навигаторлар жақсы көмектеседі деп айтып жатқан жандар да бар. Мысалы тағып қояды жаңағы, қателеспесек, одан кейін ол белгілі бір жерге барғаннан кейін жаңағы көріп алып отырады. Иә, оны жаңағы мал иесі болсын, өзі қадағалап, өзі көріп отырады нақты жүрген жерін. Енді ондай жұмыстар да атқарылып жатыр. Жақсы, рахмет. Енді мына қазіргі таңда құлшылықтарды ашуға қандай да бір әдістер, жаңа дүниелер қолданыла ма, жалпы бір тәсілдері бар ма заң құлшылықтарды анықтаудың? Енді мына жаңағы сіз өзіңіз айтқандай интернеттің, интернет жүйесінің дамуына байланысты, мына қазіргі таңда біздің қаламызда сергек бейнебақылауға және өзіміздің мына жедел басқару орталығында орналасқан қауіпсіз аумақ деп аталатын бағдармен қойылған бейнебақылау камералары өте көп көмек көрсетеді жаңағы іздеу шараларына. Қылмыскер болсын, жүргізуші болсын, басқа да неге көптеген көмектер тиеді. Мына азаматтардың, кәсіпкерлердің
дүкен болсын, басқа да неде орналасқан бейне бақылау камералары да көмек көрсетіп жатады. Яғни бұл техникалық мүмкіндіктері өте жоғары қазіргі таңда. Қазіргі таңда иә жоғары. Көп іс қылмыстар осылардың көмегімен ашылып жатады. Енді бейбіт аға жалпы мына өзіңіз өзіңізге тоқталайықшы, бұл салада қызмет етіп жүргеніңізден қанша уақыт болды негізі? Мен 2004 жылдан бері, биыл міне 18 жыл осы ішкі істер органдарында қызмет етіп, тоқтала кетсек осы патрульдік полиция батальонында өзім сержант шенінен полицей лауазымынан жұмысты бастағам. Енді қазіргі таңда осы рота командир лауазымындамын 2014 жылдан бері осы Өскемен қаласында. Енді өзіңіздің де бұл қызметке келуіңіз жайлы айтып отырсақ, енді жаңа бір дұрыс таңдап жатқан жандарға өзіңіз де бір құстарлықпен келдіңіз бе, әлде кездейсоқ тап болдыңыз ба? Біреуге үлгі алып, мысалы ағаларымыздан көбіміз сөйтіп үлгі алып келіп жатады ғой полицияға, енді бір біреудің ерлігін. Енді ана көпшілік айтады ғой, бала кезден арманым еді деп өйтіп айтатындай сөз, өтірік болып кетті ме? Бірақ енді бала кезімде өзім негізі әскери адам болғым келген. Енді ондай Алматыда мектеп бітірген 97 жылы военный институт пограничный войск дейді, шекара қызметінің институтына да бір оқуға түспекші болып, бір жағдайларға байланысты түсе алмай қалды. Сондықтан енді одан оқу оқыдық, оқудан кейін әскерге кеттік. Әскерден келгеннен кейін осы айтып погон тағу ма екен деп осы полиция қызметіне келдік, одан енді қазір ешқандай өкініш жоқ. Тағдыр солай жазып тұрды ма екен, әскер ме полиция қызметкері болды деп енді үйреніңіз қазір. Інім бар полиция қызметінде қызмет етеді, туған інім. Жұбайым осы қызметкер. Осы салада сіздердің? Иә. Жалпы отбасыңызбен осы салада қызмет етіп жатырсыз. Иә, отбасымызбен, иә. Енді бейбіт мырза, хабарымыз аяқталуға жақын, біраз қорытындылап өтсек, жалпы мына мереке ғой, мереке қарсаңында бәлкім полиция қызметкерлеріне айтар бір тілегіңіз, жылы лебізіңіз бар шығар, өзіңіз қорытындылап өтсеңіз қысқаша ғана. Иә, бүгін енді мына полиция, Қазақстан полициясына 30 жылдығына орай төл көн, төл мереке, барша ішкі істер органдарының ардагерлерін 30 жыл көлемінде қызмет еткен, қазіргі таңда қызмет атқарып жүрген барша қазақстандық полиция қызметкерлерін осы төл мерекелерімен құттықтаймын. Дендеріне саулық, бастарына амандық, отбасыларына бақыт, қызметтерінде қауіпсіз қызмет тілеймін. Арғашанда өсе берейік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сол айтарым. Енді бейбіт мырза біздің студиямызға келіп осындай тамаша сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіремін. Шынымен де сіздердің еңбектеріңіз өте бір ауыр қызмет екендігін түсініп отырмыз. Әрине біз де енді өзіміз жұмыс барысымен кейде сіздер жаққа барып тұрамыз, жаңағы барысымен таныспыз деген секілді әртүрлі адамдар, әртүрлі азаматтар кездесіп жатады. Енді олардың ешқайсысына мойынсұнбайы, батылдық танытып, ерлікте танытып, жаңағыдай өзіңіз айтып отырсыз ғой, бұл қызметтің ыстығы мен суығына төзіп жүрген сіздерге тек қана сәттілік тілейміз, табыс тілейміз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын дегеніңіз келеді. Одан кейін енді бүгін кәсіби мерекелеріңіз екен, бұл мерекеден мереке осылай аман есен жете білулеріңізге тілектеріміз, дендеріңізге саулық, бастарыңызға амандық. Әрбір елдің, егемен елдің деп айтайық, жалпы мына тыныштығын күзетіп отырған әрбір азаматтың ұйқысының тыныштығын күзетіп отырған бұл тек қана осындай сіздердей сала мамандары. Сол себептен де сіздердің жұмыстарыңыз тек қана осындай бейбіт өмірде, жаңағы қару кезеңде тек қана ашық аспан астында өмір сүру керек деген тілегіміз бар. Енді қымбатты көрермендер, бағдарламамыз өкінішке орай өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.